болған соң кейде аналардың күнделікті жасап жүрген шаруасы уақытша ер кісінің мойнына түсетіні сәттер болады. Сонда әкелер балаларының қалаған тағамын әзірлеп бере ала ма? Ол үшін біздің үшінші сынаққа кезек берейік. Ал құрметті әкелер, тез арада мынау алдарыңыздағы жеміс-жидектен салат жасауларыңыз керек. Алдарыңызда сұйық май, алдарыңызда йогурт ұсынғанбыз. Ол салатты қалай дайындайсыздар? Қай жеміс-жидек ол салаттың құрамына келеді, келмейді? Оны, яғни, осы сынақ барысында біз көре жатамыз. Іске сәт, олай болса бастайық. Жалпы үйде осындай жеміс-жидектен салат жасайсыздар ма? Жиі жасаймыз. Жиі жасайсыздар. Жейміз, жейді. Жасағаннан көрі. Көбінесе шырын жасауға тырысамыз. Жасауға тырысамыз. Оның жағы керекті аппараты жағы блендер дейді, соковый жүгалты. Иә. Анар жағы, апельсин, мандарин болсын, алма болсын, солардың шырын. Бұл сынақта ең маңызды, ең бастысы тез арада өте дәмді қылып дайындау. Яғни уақытпен де сыналып жатсыздар. Олай болса бастадық. Жалпы Құрмаш мырза, үйде тамақ дайындайсыз ба? Негізі тамақтың бірнеше түрін дайындай алам деп айта алам. Қандай түрлерін? Ол да... Ет асуға да болады. Ең оңай сияқты ет асу. Ет асу, ет оңай. Ет неше сағатта піседі? Ет, енді еттің жаңағы жас мал дейді, үлкен мал дейді, сонысына байланысты. Жылқы еті. Жылқы еті, мысалы. Енді кем дегенде 2 сағат, 2 жарым сағат қайнау керек қой. Жақсы. Қандай отта қайнайды екен? Қайнағанша қатты отта болады, сосын қайнағаннан кейін оны сәл асын басып қойып. Жайлап қайнатамыз. Жақсы. Дилхан. Мен палауды керемет етіп дайындаймын. Мен негізі осы Астанаға арман қуып оқуға түсіп келген кезде жатақханада шымғалан жігіттермен бірге тұрдым. Сол кісілерден үйрендіңіз ғой? Иә, бізде кезек болды ол кезде. Әрбір сол жатақхананың тұрғыны тамақ дайындау керек. Аптасына бір рет. Сол тізім бойынша. Сол кезде енді бүкіл олардың ұнататын тағамы палау болғаннан кейін менде сүйікті тағам айналып та кетті. Жақсы. Бауыржан, сіз қалай ас үйге, асханаға жақынсыз ба жалпы? Жақын болғам десем дұрыс шығар. Өйткені үйленгенге дейін енді балалармен пәтер жалдап тұрдық алғаш келген кездерде. Сол кезде бізде сол кезекшілікпен енді кімнің қолы тиеді сол жасайтын тамақты. Көп жағдайда мен сол тамақ пісіруге кішкене екен болды ма айтып балалар сен пісір деп қалғандар сол картоптарша тазартып көмектесетін. Әртүрлі тамақ пісіретін, қазір кішкене жалқауланып кеттім шыны керек. Ал енді мынау келіншегіңіз жоқ кезде балаларға сүт, түрлі ботқа дайындап жіберу қалай? Иә, ботқасын дайындаймын. Ботқасын дайындап беремін. Ботқаны қалай дайындайсыз мысалға? Ботқаны сол бірінші кесе ыдыстың түбіне жаңағы құйып аламыз, салып аламыз да. Одан дымқыл жаңағы сұйықты құямыз, қайнаған сумен. Араластырып береміз. Не болмаса қазір көп жағдайда дайын ғой жаңағы банкідегілер. Сіз дайын ботқаны дайындау тәсілін айтып тұрсыз ғой. Жақсы. Сонымен жігіттер біраз уақыт өтті. Бізде Құрмаш ағамыз бірінші болып әзірлеген салатыңыз туралы біздің көрермендерімізге әңгімелеп айтып беріңіз. Сіз үшін жеміс-жидектің ішіндегі ең маңыздысы, ең пайдалысы қай жеміс деп ойлайсыз? Балалар үшін ең маңыздысы, ең керектісі ол әрине алма. Ал борт жақсы. Мінекей, олай болса, мына ботақан өз менің қасыма келіп тұр екен, маған қасыққа қол жалғап жерсеңіз, мен бұл сіздің әзірлеген салатыңыздың қаншалықты дәмді шыққан шықпағанын осы босақанымыз ауыз тиет тағыны бізге айтатын болады. Ал, қанеке, қалай екен салаттың дәмі? Ұнады ма? Иә. Дәмді ма? Иә. Өте дәмді ма? Иә. Мінекей Құрмаш мырзаның дайындаған салатын өте дәмді деп бағасын берді. Жақсы, келесі кезекте Дилхан мырза. Келіңіз.
Енді бұл таза қазақи салат болды. Біз молшылықты жақсы көретін халықпыз. Бұлай енді нағыз қазақша дедіңіз ғой, сол айтқан өзіңіз ақ өз бағасын беріп тұрсыз негізі. Ең бастысы мол, барлық берілген жемісті жақсылап тұрып, үлкен-үлкен қып тұраған, және барлық йогурт сұйық май құйып жүрмегеніңізге рахмет. Мен басында бірден сұйдым. Әптен палау дайындап жүрген, сіз сұйық май құйып жіберіп бір қызық болама деп, содан шынымды айтсам кішкене. Бауыржан екеуімізге дайындағаны қолды десе. Жақсы. Телхан, енді не дейміз? Қана қасық. Анау қасықты беріп жіберіңізші. Мен мына қасыма келіп тұрған. Мына айтқаныңыздан кейін келе ғой ботам. А, менікіне беріңіз, дұрыс. Сен әкеңнің дайындаған салатын жейін деп тұрсың. Ал, бісмілла. Енді қалай екен дәмі? Дәмді. Өте дәмді ма? Жаңа, қолыңмен көрсетші. Қалай қолыңмен көрсетші? Мінекей. Әрине, әкесінің дайындаған салаты ең дәмді ғой. Оған ешқандай сөз жоқ, таласымы жоқ. Ой, Бауыржан Мырзаның кім өлдіреп тұр, қараңыздар. Әдемі, өте. Мөлшері де, түрі де барлығы жарасып тұр. Ал, мен енді Бауыржан Мырзаның дайындаған салатын әлбетте тағы да. Келе қош, құлыншақ. Ал, райы. Оп, бісмілла. Сонымен, дәмін татамыз. Сен жеп тұрған салат дәмді ме? Ұнады ма? Әрине ұнады. Кәнекей, басқа да балалардың пікірін білу үшін маған тағы бір қасыққа қол жалғап жерсеңіз, мына келіп тұрған жігіттерге тағы да бір ауыз тигізіп, осы пікірді нақтылай түсейік. Кәнекей жігіт. Ал, асықпаймыз жауапқа? Бірінші көреміз дәмі қалай екен. Шындығымызды айтамыз. Ұнады ма? Ке. Онша емес бәлде. Өте дәмді ма? Ке. Жарайды. Жақсы. Рахмет, тайналайын құлыншақтар. Жарайсыздар дегім келеді. Енді осы сынақта Құрмаш Мұрза мен Бауыржан Мұрзаның дайындаған салаттарына назар аударатын болсақ, бірінші кезекке мен Бауыржан Мұрзаның күн қоям, өйткені түрінің өз айтып тұр. Мөлдіреп, йогуртының көлемі де өзінің дайындалған тым көп емес, барлығы екшелген. Сондықтан, Бауыржан Мұрза, сіз осы сынақта алға шықтыңыз. Бәрекелді, құттықтаймыз. Екінші кезекте Құрмаш ағамыздыкі йогурты тым көп деп айтар едім мен. Оның үстіне тағы да жемістердің түрі жетпей тұрғаны анық көрініп тұр. Жақсы, екінші кезекке Құрмаш Маханов шықса, үшінші кезекке Дилхан. Үштің өзі күш деп тұр, әрине. Рахмет, рахмет сіздерге, жарайсыздар. Әрқашанда үй түрлігіне араласуға, ас үйге, жарларыңызға көмек беріп жүруден еш арланбау керек деп ойлайым. Бала тәрбиесі барлығымызға орта, отбасы болғаннан кейін біз бір-бірімізге тірек, жанашыр болуымыз керек. Солай ғой? Солай, солай, әлбетте. Ал, жігіттер, бүгінгі өзіміздің осы тақырыпқа байланысты сынағымызды бір түйіндеп жіберсек. Бүгінгі таңда бала тәрбиесінде әкелердің қаншалықты белсенділігі, көңіл толарлықтай ма, әлде не нәрсені біз әлде болса ескеруіміз керек, қандай мәселе бізде қараусыз, назардан тыс қалып жатыр. Әр қайсыларыңыздың, Бауыржан, өзіңізден бастайық, бір-бір түйін сөздеріңізді тыңдасақ. Енді көп жағдайда осы күйбең тіршілік деп жүріп, әкелер көп жағдайды шыны керек, мойындау керек, бала тәрбиесіне араласа алмай жатады, уақыт таба алмай жатады, енді менің әкелік міндетім бұларды асырау деген секілді оймен. Бірақ дей тұрғанмен бала ол әкесінің тәрбиесімен өсу керек, әкесінің айтқан сөздерін көбірек сіңіру керек деп ойлаймын. Өйткені ол бала ол бала болсу керек. Қазақ бекер айтпаған, анасына қарап том ішер, әкесіне қарап оқ жонар дейді ғой, әкесіне қарап өседі ол. Сондықтан мейлінше әке баласына үлгілі болу керек өзі. Жақсы, Дилхан Мырза. Мен сізді толықтай қолдаймын. Шын мәнісінде әрбір ұл бала әсіресе өз әкесіне қарап, соның тікелей қайталамасы болатына біз кәміл сенуіміз керек. Сол себепті тәрбиені өзімізден бастау керек сияқтымыз. Жақсы, Құрмаш Мырза, жалпы бала тәрбиесінде не нәрсені ескермей жүрміз?
қандай кеңес айтасыз бізді тамашылап отырған жас отбасыларына, жас әкелерге сізден ақыл кеңес болса? Мен айтар едім, көбінесе ислам дінінде шариғатта айтылатын бір мәселе бар. Негізі балаға ата-анасы өтірік айтатын болса, онда болашақта сіз өтірікшіні тәрбиелеп жатырмын деп біліңіз дейді. Егер бала сіздің келеңсіз жағдайдағы нәрсені жасап жатқан әрекеттеріңізді көрсе, ол соны қайталап өтсе, жаңа да айтылып кетті ғой. Yeah. Бала ата-ананың айнасы деген сияқты. Көбінесе осы мәселе ғой. Баланың көзінше өтірік айтуға болмайды. Баланың көзінше кісіні балағаттауға болмайды, өйткені ол ертең сол көріп өседі. Балаға және құр сөз бермеу керек, балаға сөз бергеннен кейін оны орындау керек. Өйткені ол балада кейін сөзінде тұрсын десек, сондай сөзбен емес, іспен дейсіз ғой. Іспен де, иә, жауапкершілікпен қарау керек баланың тәрбиесі. Бәрекелді. Ал құрметті азаматтар, әкелер, рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің бағдарламаға қатысқандарыңыз үшін. Сіздерді қатыстырғандағы мақсатымыз біреу-ақ, өздеріңізді іштеріңізден сезіп тұрсыздар. Көп деген жас әкелер сіздерге қарап бой түсесе екен, бір ой түйсе екен, жалпы аналардың жұмысының оңай емес екенін түсінсе екен, жанашыр болса екен, отбасындағы бала тәрбиесіне көбірек атсалысып, көмектесіп қасында болса екен деген ғана ойдан сіздерді шақырған болатынбыз. Сынақ сіздерге ұнады деп ойлаймыз. Әрине. Рахмет. Рахмет, әлі де болса болашақ бағдарламаларда сіздерді көргіміз келеді. Иә, отбасыларыңыз аман болсын, өсіріп отқан ұл-қыздарыңыз үміттеріңізді ақтай берсін.